Екпе алдым деп еркінсуге болмайды. Мониторингтік топ өкілдері қоғамдық орындардағы маска режимнің сақталуына байланысты тексерісті күшейтті. Бүгін медиа ауданының мамандары қоғамдық көліктерде бетперде тақпаған жолаушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Тәртіпке бағынбағандарға айыппұл салды. Тілші толықтырсын. Қазір таңғы сағат шамамен 7:30, біз Достық көшесі мен Абай даңғылының қиылысындағы аялдамада тұрмыз. Қазір арнайы мамандар қоғамдық көліктердегі бетперде режимінің қаншалықты сақталып жатқанын тексеретін болады. Соңғы уақытта халық әсіресе автобустарда маска тағуға салғырт қарағаны байқалады. Сондықтан мамандар бүгіннен бастап рейд жұмыстарын жүргізбек. Адамдардың бетпердесіз қоғамдық көліктерге мініп түсіп жатқанына көз үйреніп барады. Бірақ эпидахуал өршімесе тұрақталмай тұр. Сондықтан мамандар босаңсысақ тағы бордай езілеміз деп дабыл қағып жатыр. Медиа ауданының мониторингтік тобы аялдамаға келіп тоқтаған әрбір қоғамдық көлікті тексеріп шықты. Жұрттың көбі ішке кірген тексерушілерді байқаған кезде ғана апыл-ғұпыл маскаларын тағып алып жатты. Бірақ бетперде тағыңыз деген пәрменге пысқырып қарамағандар да табылды. Неге маска емей, өзім денің сау болса, ауырмасам, қалай мен маска кием мен? Мен маска деген... Қоғамдық көлікте қоғамдық орындасыз. Ну что? Әркім өзінің несіне өзі жауап береді. Маска таққысы келмеген бұл азаматқа 87 мың теңге айыппұл салынды. Ал мына ер адам маска тағу тақпауды өзім білемге салып, біраз қарсылық танытты. Я могу ходить без маски. Я не заразен, могу ПЦР-тест сдать, если надо, прямо сейчас. Тұмшалануды елемейтіндердің дені жастар екені байқалады. Мына жасөспірімдерде тағатын бетперделері де жоқ екен. Күнде осылай жүреміз, бәрі де солай жүр деп ақталды олар. Сондай ақ жолаушыларға ескерпеп түгілі өзі де бетпердесіз отырған нөмірі 128-ші автобустың жүргізушісі де айыппұл арқалады. Апорттың ішінде салып отыр. Салған адам маска тақпа деп айтуға құқысы жоқ. Айтты, маскасыз жүре берсең болады деп. Автопарк директорына, басшыларына осы ақпарат жеткізген болатынбыз. Өйткені осындай мониторинг топтар жұмыс істейді, осындай айыппұл салынады ескертілген болатын. Маска киюден бас тартқан адамдар болып жатыр, өкінішке орай. Вакцина алдық, енді маска тақпауға болады деген жаңсақ түсінік дейді мамандар. Сондықтан да бүгін олар қалалықтарға түсіндіру жұмыстарын жасады. Көп халық негізі шатасып, вакцина біз алдық, енді маскасыз жүреміз деп ойлайды. Бірақ ол дұрыс емес. Қоғамдық орындарда әр адам жеке тұлға ретінде маска тағып жүргені дұрыс. Вакцина алса дағы, бірақ вирус тасымалдаушы болуы мүмкін. Сондықтан бетперде киіп жүру өте маңызды. Әйткенмен алматылықтар әлі де қауіп сейілмегенін түсінеді. Кей жолаушылар елді бетперде режимін сақтауға шақырды. Ал тәртіпке бағынбағандар жауапкершілікті сезінуі керек деген пікірлер де айтылды. Ол біріншіден өзіне қателік, жаңағы жан-жағында отырған көпшілікке де өзінің зияны тиюі мүмкін. И жаңағы көпшіліктің ішінде бір мысалы індетті ауыратын адам болса, ол өзіне жұқтыруы мүмкін. Сол үшін өз-өзіне маска тағып жүрген дұрыс деп ойлаймын. Ну, наверное, надо наказывать, потому что от этого зависит благополучие окружающих. Мұндай тексерулер алдағы уақытта да жалғасын табады. Бақылаушылар қоғамдық орындарға барғанда міндетті түрде маска тағып жүруді тағы ескертеді. Бүгін медиа ауданында 50 шақты автобус пен троллейбус тексеріліп, екі адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Наскен Еркін, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.